Халықаралық музей күніне орай Ықылас атындағы халық музыкалық аспаптар мұражайында ерекше кеш өтті. Көне тарих пен заманауи мәдениетті, дәстүр мен жаңашылдықты тоғыстырған музей түні биыл бұрынғыдан өзгеше форматта ұйымдастырылды. Мәдени нысанның 45 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келген мерекеде келушілер үшін эстрада жұлдыздарының қатысуымен концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, танымдық экскурсия ұсынылды. Ұлттық жәдігерге қызығушылар әдеттегі экспонаттардан бөлек бұрын соңды ұсынылмаған бірегей жәдігермен танысты. Сондай-ақ жиын қонақтары жасанды интеллект көмегімен әлемдегі ең танымал картиналарды тамашалау мүмкіндігіне ие болды. Бұл енді біздің музейіміздің тарихындағы 45-ші музей түні. Кеште ең бір үлкен жасырын экспонатымыз бар. КСРО халық әртісі, Қазақстан Республикасының халық әртісі және Қырғыз Республикасының халық әртісі Роза Бағланованың домбырасы қалың жұртшылыққа бүгін қойылды. Кез келген қонақ келіп соны тамашаласа болады.